Наурыздың айлы түнінде аспан қараңғы жерге барсаңыз, ғажайып көрініске куә боласыз. Зодиак жарығы мен құс жолы қиылысады. Зодиак жарығы көктемде күн батысымен, немесе күзде таң атарда бақыланатын қараңғы аспандағы әлсіз ұшбұрыш жарық. Көбірек таныс құс жолы біздің галактикамыздың спираль салаларының бірі. Біздің көретініміз ішкі күн жүйесіндегі күнді айнала ұшқан тозаң түйіршіктерінен шағылған күн сәулесі. Бұл тозаң түйіршіктері ай мен планеталар сияқты аспанды эклиптика жазықтығымен басып өтеді. Қыркүйекте ірі метеор ағындары болмаса да, комета тозаңы басқа шуды. Таңғы зодиак жарығында көрініс табады. Оны айсыз таңдарда күн шығардан сәл бұрын шығыстан іздеп көріңіз.